Kim like basadı, Kuday Tağala o like basqan sawsağına kut bereke bersin. Endi like basmagandar tiştin aytpay koyam, özlerin bilindir. Ostan 2 yıl burun şu şıkkanı var, sosun artınan tavıp jatsan videosunun siltemesini jibirerim. Sos yaqta onu jasırmaydı mısalı. Köptügün audan akimderi, oblıs akimderi sasqan yürek artımen süngüyttüp ne isterlerin bir mi? Endi barınşa jağı tüsüp ketken kandidatlar lahtırıp sayıq desek, elşu öte tüsüp, lahtırmayıq desek, tağı bolmaydı. Енді дауысты ұрлап, бұлар сайлауда жеңілгендей көрсетуі керек болып тұр, сол үшін дауыс ұрлаймыз деп жатыр. Бұл жерде мұғалімдер, директорлардан да біраз принципке барған азаматтарды естіп жатырмын. Ол кісілер осы уақытқа дейін бізді мемлекет пайдаланып жүр, мұғалімдер айтқан екен. Өмірі сайлау кезінде пайдаланады, референдум кезінде, сосын артынан лақтырып тастайды. Бала таяқ жесе, мектепке ақша жинау керек болса, жаманаттың түгелі мұғалімдер. Сондықтан осы жолғы сайлауда әгі жоғарыдағы басшылардың бетіне күліп қарап, сайлауда әділет түземізді айтып жатқандар бар екен. Әсіресе мен түсіп жатқан осы 4 аудан бойынша. Талай мұғалімдер маған сәлемін айтып жатыр, кейбіреулер біздің чатқа қосылып жатыр. Мұғалімдер, директорлар, кейбіреулер айтады, олар әтейі жіберген болу керек, біздің жоспарымызды біліп отырғыз, келу үшін қосылған шығар деп. Ал мен шын айтсам сене бастадым ол кісілерге. Әй, думан аңғалсың, сен сенгішсің деп қояды маған, мен білмеймін. Бірақ мен сенгім келеді сол мұғалімдерге. Бәлкім көздері жеткен шығар шынымен де. Шынымен тірәпкі деңгейінде ғой біздің мұғалімдер. Өмірі референдум, сайлау барлық кезде пайдаланады. Бітеді саяси науқан, мұғалімдер жаманатты. Жалақылар мардымсыз. Өмірі бақисың. Енді соған шыдамның да шегі бар ғой. Шыдап-шыдап келген мұғалімдер осы жолы олар да бір мына биліктен бір өштерін алғысы келген шығар. Сондықтан мен жаңағы айтқанды биліктің Тоқаев демей қойын, немесе оның артындағы тұрған Назарбаев па, Путин ба, кім екенін білмеймін. Әйтеу осы жүйенің алдамшы ойыны. Халықты көптеп сайлауға шақырып алып, ешкімді өткізбей қоямыз деп ойлап отырса керек. Бірақ олар бір нәрсені ескермей қалды. Халық оянды. Қанды қаңтар көтерілісінде осы жүйенің өзі халықты қырып тастап, халықты оятты, селкеткізді. Екіншіден саясаткерлерді, оппозиционерлерді оятты. Баяғыда бұлар бірін-бірін өмір жамандап отыратын еді. Қазір бір емес бірнеше блок пайда болды. Бір-бірімен бірігіп жатқан апайсы бар. Бәрі бір ортаға бірікпесе де бірнеше блок пайда болды. Шетелде болсын, іште болсын отырған оппозиция өкілдері бір-бірін қолдай бастады. Кейбір сайлау округтерінде өз арамызда праймериз өткізіп, бір кандидатты қалдырып, қалғанын алып тастайық деген мәселе көтеріп жатыр. Бұл нені білдіреді? Бұл яғни биліктің сұм саясатына жаңағы құйтырқы сайқал ойындарының бәріне халық та, оппозиция да, белсенді де, саясаткерлердің бәрі дайын деген сөз. Үйренген жау атыспаққа жақсы дейді. Бұлардың қалай ататын, қай жақтан шығатын, не істейді, қандай сайқал ойын жүргізетін бәрін біз беске біліп алғанбыз. Яғни енді олардың осы жолғы сценарий өтпейді. Егер де халық сайлауға жаппай барып, өзі таңдаған тәуелсіз кандидатқа дауыс беріп, сол дауысты қорғаса, мұғалімдер біздің жаққа шығып, жаңағы әділ сайлаудың өтуіне әкімдерге күліп қарап, "Е, сенің айтқаныңды істейміз" деп тұрып істесе, содан кейін мында саяжайларда кейбір бизнесмендер бар, әрқайсысын макаронмен сатып аламын деп өсіп жүргендер бар екен. Баяғы 90-шы жылдарға сайлау сияқты барып азық-түлікті таратамыз, олар бізге дауысын береді деп соған сенеміз. Ол жерде де дачадағы тұрып жатқан ағайынды айтып жатыр. Алып алайық, макарон бере ме, консерві бере ме, не береді? Алып аламыз. Бірақ дауысымызды өзіміздің кандидатқа береміз деп айтып жүрген азаматтар бар. Міне, бізде саясаткерлер, мына жүйе сайқал ма? Бізде сайқал ойынымызды жүргізейік. Оларға күліп қарайық, бірақ өз білгенімізді істейік. Мен осыған шақырғым келеді саясаткерлерді, халықты. Бірақ оны халықты, саясаткерлерді онсыз да істейін деп отыр. Сондықтан бұл жолғы өтірік ойындары жүйенің өтпей қалады. Меніңше сол. Иә. Енді бұл жерде мұғалімдерді де кінәлап жатқандар көп, олар да қорқады ғой, жұмыстан айырылып қаламын деп. Әсіресе ана ауылдық жерлерде Ащыбұлақты өзіңіз айттыңыз, өткен жылы мен репортаж істеймін, Ащыбұлақтың жағдайы да қиын мысал үшін, иә. Ол жерде де бұрынғы ана шаңырақтағыдай оқиға қайталанайын деп тұр, нелерін үйлерін алып қоямыз, мынау үйлерің заңды емес, салған жерлерің заңды емес деп сөйтіп келіп жатқан әкімшіліктің адамдары көп бұл жақта мысал үшін, иә. Көп. Иә. Менің ойымша ең басты күрес бұл
дәл сол 19 күні болайын деп тұрған сияқты да, себебі елімізде әділет сайлау деген нәрсе болмайды ешқашан да. Енді айтып отырғаныңыздай сондай ойынды жүргізетін адамдар болса жақсы болар еді, бірақ екінші жағынан енді администрация сену қиын дейсіз ғой. Иә, сену қиын болғанымен енді әкімшілік ресурс деген нәрсе бар ғой. Әкімшілік ресурстан ресурс жағынан енді озып жатыр билікшіл кандидаттар. Соған сол күреске бақылаушыларды жинау жағынан болсын ба, немесе басқа жағынан болсын ба, қалайда дайындалып жатсыз ба, не қандай ойыңыз бар дәл сол сайлау күні? Әрине, дайындалып жатырмыз. Иә, барынша дайындалып жатырмыз. Жаңа мен мемлекеттік машина, мемлекеттік әкімшілік ресурстарға қарсы тұру қиын шығар деп айтып қалдыңыз ғой, сол жайында ойымды білдірсем деп едім. Естісеңіз, Бәшкенова ханым айтты ғой, Мәсімов пен Тоқаев Ақорданың ішінде ерегесіп қалып бір бірімен қытайша ұрысыпты деп. Сол әңгіме негізі шындыққа жанасады. Көптеген азаматтардың айтуынша Ақорданың өзінде бірнеше топқа бөлініп бір бірімен қырылысып жатыр, яғни жүйеге деген сенім жоғалды. Оның үстіне басшының да сөзін қыстырмайтын қызметкерлер көбейді. Жаңағы мектеп мұғалімі түгіл мектеп директордың өзі әкімге күліп қарап өзінің білгенін істегісі келіп жатады, өйткені мына жүйеге деген сенім мүлдем жоғалды. Бұлар да біледі уысынан биліктің кетіп бара жатқанын. Яғни баяғыда әкімшілік ресурс мықты жұмыс істеді, жұмыстан шығарамын бүйтем деп қорқытты, қорқа қоянда батыр болады дейді. Қазір халықтың көзі әбден ашылып алды, мұғалімдердің, полиция қызметкерлерінің де көзі ашылып алды. Жаңа айтып қалдыңыз ғой, 19-шы наурызда бірдеңе болатын сияқты деп, оны барлық сарапшылар айтып жүр, бәрі айтып жүр. Бұл мемлекетті не эволюция өзгертеді, не бұл мемлекетті революция өзгертеді. Екеуінің біреуі ғана қалды. 19-шы наурыз қалай дегенмен шешуші күн. Бұлар дауыс ұрласа, яғни революция. Бұлар дауыс ұрламаса, яғни кішкене болсын эволюцияға барды деген сөз. Парламенттің ішінде көреміз ар жағын. Ал енді сайлауға дайындық. Бақылаушыларға үлкен сенім артам. Арайлым Назарова қарындасым, ол да Алматыдан сайлауға түсіп жатыр. Бешжан Төлеубекұлы бауырым бар. Асылбек Қараев мұқалмасы ұйымының басшысы бар. Одан кейін Мұрат Оспанов бар. Сол мұқалмасы ұйымынан тағы да басқа тәуелсіз бақылаушылар бар. Бәрімен әріптестік орнатып жұмыс істеп жатырмыз. Енді менің өзімнің санағым бойынша менде мынау 4 аудан, ол Балқаш ауданы, Қарасай ауданы, Жамбыл ауданы және Іле ауданы. 299 сайлау учаскесі бар екен. Маған рұқсат берді, негізі бір кандидат өзінің 3 өкіліне дейін кіргізе алады екен. Өкіліміз, яғни ол жерде бақылау жүргізетін адам.